Түркістан облысының 912 мың тұрғыны жалпы ұлттық халық санағынан онлайн режимде өткен. Бұл бағытта халық үлесінің көрсеткіші 44,2% құрап отыр. Ал 1 қазаннан бастап санақтың дәстүрлі жаппай аралау әдісімен жүргізілетін кезеңі басталды. Бұл іске облыс бойынша 2384 адам тартылған. Сондай-ақ аудан қалаларда қажетті жабдықтармен, тиісті құралдармен және байланыс арналарымен қамтамасыз етілген 341 нұсқаушы учаскелері ұйымдастырылған. Бүгінгі таңда ұлттық санатты жүргізуге кіріскендер арнайы мобильді қосымшадағы планшетпен жұмыс атқаруда. Маған өзіме граница шекарамен өзімнің Ақорда, Көкбайрақ, Саржайлау, Сейхун, Тұңғыш президент деген көшелер бөлінген. Содан азанғы уақытта 2-3 сағат, түстен кейін 2-3 сағат аралаймын. Оның арасында үйлер болады енді, біреулер есіктерін қақып ашпайтын, жауап бермейді, данныйларын белгілері келмейді, солар үйлеріне қайта-қайта баратын кездер болады. Сонымен біреулер үйінде жоқ болады, оның үйіне 2 рет барамыз. Енді көшемді бітіп қалдым. Көпсі онлайн режимде осы планшетке енгіземіз. Өткен өтпегендерді өзімізге бәріне планшетке енгізіп берген. Қанша үй бар, егер де қосылмаған үйлер болса, тіркейміз, қосамыз үйлерді. Соның данныйларын, сұрақтарын бәріне жазып алып, данныйларын толтырып планшетке түсіріп отырық.